Немді алған жақсы болды. Еба. Бебе. Қалада жүріп шаршап кеттім. Аналар түрімді білмеймін. Иә, түрім басқаша екен мен. Ойбай. Иә, түрім басқаша. Аналарды ұрып кеткен болатын мен. Бұл, достар, үшінші бөлімін күтіңіздер, достар. Үшінші бөлім шығады. Ертең шығады, дәл ертең. Айтпақшы, барттың сәлем болса, рөл кезек қалайсыздар, достар? Бүгін бізде қалада бір адамдарды ұрып кеткен болатын мен. Содан кейін осындай киім киіп алдым, мынандай спортивка. Өйткені түрім білінбеу үшін. Олар түрімді әлі жаттап үлгерген жоқ. Екі бір полицейскиймен төбелесіп ұрып кеткен болатын. Осы видео, ана бірінші видео аяқталған соң том ұрып кеткен болатын. Иә, достар, не достар, содан кейін оларды ұрған соң не қылған болатын, қашып кетіп, осындай спортивка киіп алатын болғанмын. Бір екі полицейский маған жабылған болатын. Жабылғанда соларды ұрып кеткен болатын мен. Сол жерде мына түрмеден, ой, мына неменен, квартирамнан шығып, неге барып қайтқанмын, ана жаққа былай барғанмын да, былай барып бір таксиге отырдым, әйтеуір машина өтіп кетті. Мына жақта адамдар отырып енді былай тексеріп жүргенде, мына жерде былай тұрып бүйтіп ұрып ұрып тастадым. Жоқ, достар, бұл жер емес, бұл жер емес. Сіздерге көрсетіп кетейін қай жерде ұрып кеткенімді оларды. Сіздерге көрсетіп кетейін қай жерде екен. Мына менің немнің қасында, мына жерде болған ол оқиға. Видеоны аяқтаған соң мына жерде полицейскийлер отыру керек. Мына жерден дейтін екеулері, это біреу сыртта қараулап тұрады, біреу мынандай іште тұрады, ішінде бастық отырады. Бірақ ішіндегі бастығымен ең соңында төбелестім, бірінші анамен төбелестім. Міне, қай жер еді? Міне, достар, мына жерде төбелескен болатын. Былай ұрып ұрып тастағанмын екеуін жерге жатқызып. Ема, оны білмеймін, скорыйлар алып кетті ма, бағана жатқан еді бастығымен қоса. Содан кейін осы жерде, ойбай, қарсы, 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 бастықтар келе жатыр. Бастықтар менің түрімді көріп қойған. Айтпақшы, менің түрімді білмейді ғой олар. Мынау не тағы? Че за, барғым келмейді ше, өтіп өткім келмейді. Адам үшін ема. Далада жаңбыр жауып жатыр. Еба, не істесем болады? Үйге кіріп отыра тұрайын кішкене, жатқым келеді. И, достар, жатып кетейік. Уф, ебать, дала ғой, жаңбыр қойып қалыпты кішкене. Енді кішкене болса да, достар, не істеп қайтайын? Айтпақшы, видео қосылып тұр ма? Иә, қазір, достар, не жұмыс істеп қайтайық. Бір не жұмыс бар, бірақ ақша толып тұр. Мына жерде бір затты істе дейді. Жарайды, жарайды, братан. Енді братан қайда кетті? Ана жаққа кетіп қалыпты, қазір келемін дейді. Күтейік енді, ол келмегенше еш нәрсе баспай тұрайық. О, міне, бастығының өзіне келіп қалыпты. Е-мое, осы жақта жөндесең, саған бір 64 емес, енді 34, 32 сондай не беремін саған, не беретін боламын саған? Алмас, алмас, алмас. Иә, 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 алмаз бересің ба? Достар, короче, әрі қашып тұр ше. О, кетті ау деймін да. Құбырларды істеп тастау керек, достар. Енді көп сағат күтпей, өйтіп тұрғанша құбырды ал енді астысына кете берейік, жаным. Енді бастайық. Шаршап кеттім, назад істеп болдым ау. Ебать. Жаман шаршадым ғой. Газ, мынаны алайық. Да. Алып тастайық. Ема. Мынаны қойып қояйық. Ойбай. Короче, ей, иесі. Иесі. Кейін келер. Короче. Короче, өзі кіріп не қыла береді. Иесі қазір келу керек, күту керек оны. Ебать, иесі келді. Е, рахмет, рахмет, саған не берейін? Қазір ақшам қайда, ақша, ақша, ақша. Е, тез тез болшы. Еба, о, рахмет. Ақшасын алдым, мен үйге қайта шаршап кеттім. Ақша күнде онсыз да көп менде ақша. Үйге кірейін, ой. Ана жақпен кіреді екен, ұмытып кеттім ғой. Үйге кірейік. Ема, енді кішкене жатып демала тұрайық. Мынау не вообще, не үшін ағаш өзі істеп қойған? Мына иесінен бір болады екен. Мына ішінде заттар тұру керек еді негізінде. Тастап кетіпті. Кетіп кетпепті. Менде ақша толып тұр, айлығым бәрі тұр. Ұйықтайық. Ема. Уф, шаршап кеттім ұйықтап. Күніне істеу керек. Күніне енді бере бермейтін шығар. Бір айына береді. Айда ақша беріп тұра ма, әлі күніне ма? Қазір ана ағай әлі тұр ма? Тұру керек енді. Ойбай, менің үйімнің артында екен ғой. Тұру керек енді. Өйткені ол азанда шығып, не жұмысына шығады ғой. Қасына барайын. Сонда мен бір күн ұйықтаппын ба, кеше келіп, о, ана ағайдың өзі тұр екен. О, ағай, сізден бір сұрақ сұрайын деп едім. Бүгін келмей тұрсам бола ма? Бір жұмыстар шығып қалып еді. Келмей ақ қойсам болады. О, рахмет, ағай. Е, тоқта. Рахмет дегенде сен вообще-то не қылған жоқсың ғой. Бүгін істеп беруің керек. Ой, жарайды. Істеп беремін, біраздан кейін істеп беремін, короче. Ей, давай, давай, давай. Ағай, сосын бір зат айтайын деп едім ана сізге. Не дейтін еді, ана жұмыста айына не қылайын ба? Айына алайын ба ақшаны или күніне аламын ба? Күніне шығар, күніне, күніне, иә, күніне аласың. Жарайды, онда әрі қашып тұра тұрмын. Болды, кетті. Ана, мына заттарды істеп тастау керек. Мына көп созбашы. Уф, әйтеуір біттім ғой, шаршап, е, мать. Көп кетті, істей бір шаршап кеттім ғой. Қазір мұны не қыла тұрайын, мына затты ала тұрайын. О, болды. Еба, кеш болып қалыпты. Мынаға келе берсін. Мен күніне тағы бір 64 не беретін шығар. Ей, қазір күтемін. О, ағай, келдіңіз ба? Иә, келдім қазір. Нені берейін ақшасын, ема? О, кеш болып кетті уже. Ема, қазір берейін ақшасын. Енді күту керек. Мә. Ема. О, рахмет, рахмет. О, қанша? 64. И, достар, осы жерден видеоны аяқтайын. Келесі видеоға каналда. И давайте, достар.